Өткен тәулікте Шымкент қаласында 5 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 7 адам зардап шеккен. Кеш сағат 10-дар шамасында кезекті жол апаты Темірлан тасжолының бойында Баян Сұлу гипермаркетінің маңында орын алды. Мұнда Mercedes-Benz және 3-ші үлгідегі BMW автокөліктері соғысып қалған. Mercedes көлігі жүргізушісінің айтуынша, ол жолдың шетінде авариялық шамын жағып қойып тұрыпты. Сол кезде оған BMW келіп соққан. Мен мына жерде машинам бұзылып, тоқтап тұрған, артын багажникті ашып, машинадан күл шалып жатқан едім. Сол кезде кеткен BMW автокөлігі келіп, сол артынан келіп соғып кетті. Жол апаты орын алғанда Mercedes көлігі жаяу жүргіншілер жолағына 3 метр жақын жерде тұрған. Ал BMW-ның жүргізушісі өз кезегінде осылай жасауыма мәжбүр болдым дейді. Была преграда, и BMW, получается, чтобы не сбить человека, резко повернула вправо. А вправо стоял Mercedes, и было столкновение. Кейінірек оқиға орнына жол патрульдік полициясының қызметкерлері келді. Әзірше бұл жол апатына екі көлік жүргізушісі де кінәлі болуы мүмкін деген болжам бар. BMW көлігінің жүргізушісі егер өзінің айтқан болжамы расталмаса, жол апатын жасағаны үшін, ал Mercedes көлігінің жүргізушісі тыйым салынған жерге көлігін қойғаны үшін. Себебі жол жүру тәртібіне сәйкес апатты жағдайда да тоқтаған кезде көлікті жаяу жүргіншілер жолағынан 5 метр жақын жерге қоюға болмайды. Қазіргі кезде оқиғаның мән-жайы мен тәртіп сақшылары айналысып жатыр. Айта кету керек, көлікті тыйым салынған жерге қойып кету әрекеті жол-көлік оқиғасының орын алуына түрткі болатын себептердің бірі. Сондықтан полиция қызметкерлері осы келеңсіздікпен белсене күресіп отырмыз дейді. Нақты айтқанда таяуда Тәукехан даңғылының бойында облыстық әкімшілік ғимаратына қарсы бетте жолдың шетіне қойылған қымбат бағалы көлік анықталады. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері көліктің ерекше мемлекеттік нөміріне де назар аударған жоқ. Жедел басқару орталығынан хабарлама түсті. Хабарлама бойынша хабарламасында Тәукехан даңғылы бойында қызмет атқару барысында автокөлік тыйым салынған белгіге тоқтап тұрған. Автокөліктің жүргізушісі болмағандықтан эвакуатор шақыртып, эвакуаторға артып жіберді. Енді бұл автокөліктің иесіне көлігін тыйым салынған жерге қойған үшін және ақылы айып тұрағында сақталған үшін айыппұл төлейтін болады. Полиция қызметкерлері тағы бір автокөлікті Төлеби көшесінің бойынан алып кетті. ВАЗ автокөлігінің жүргізушісі полиция қызметкерлерінің әрекетімен дауласпақ болған. Жол патрульдік полиция командирі көмекке шақырды. Яғни военкомат әскери бөлімге. Сол жерге бағынбаушылықпен ВАЗ 21-014 автокөлігі қауіпсіздік белбеуін тақпағандығы, яғни қарсы бағытпен басқарғаны, мемлекеттік белгісіз басқарғаны және де жүргізуші куәлігі болмағандығы анықталып, қазіргі таңда айыптұраққа порталмен алып келіп, сол жайында хаттама түзілді. ВАЗ автокөлігінің жүргізушісі өзінің жазасын сәлде болса жеңілдету үшін бұл әрекеттерді әдейі жасаған жоқпын деп отыр. Нөмірін салуға келе жатты. Сөйтеді тоқтады. Нөмірін қай жақтан алған? Аны неге оған ма есік алып бір жақын бір машина сыймағанда сәсет болды. Сөйткенде нөмірін алып болған ғой. Нөмірін жей жалған ма? Сындырып алып болған. Сөйтіп жаңа звондан бері осындай ай тоқтатып алып келе жатты. Сол нөмірге барып алып келсем қашып кеттім дейді де қашығым келмеймін ғой. Енді бұл автокөліктің жүргізушісіне де әкімшілік құқық бұзушылық орын алғаны үшін айыппұл төлеуге тура келеді. Кешегі тәулікте Шымкент қаласы бойынша 29 қылмыстық іс тіркеліп, соның 20-сы әзі тұлмай ашылған. Күндізі сағат 12-лер шамасында полиция қызметкерлеріне 11-ші шағын ауданының тұрғындары хабарласады. Осындағы Дония супермаркетінің маңында жылу құбырының бойында 70 жастағы белгісіз ер азаматтың мәйіті табылған. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері сол жерді қарау барысында марқұмның жанынан сыраның бөтелкесі мен ас қалдықтарын тапты. Соған қарағанда марқұм осы жерде ішімдік ішкен болуы мүмкін. Оның үстіне киген киіміне қарап қаңғыбас адам деп айтуға да болмайды. Қазіргі кезде осы кісі өліміне қатысты мәселенің мән-жайын еңбекші полиция бөлімінің қызметкерлері тексеріп жатыр. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.